Құрметті оқушылар, бүгінгі тақырыбымыз теңсіздіктер жүйелерін шешу. Оқу мақсатымыз біреуі сызықтық, екіншісі квадрат теңсіздік болатын екі теңсіздіктен құралған жүйелерді шешу. Сабақ мақсаттары. Оқушылар есептің шарты бойынша теңсіздік жүйесін құрады, сызықтық және квадрат теңсіздіктерді шешеді, теңсіздіктер жүйесін шешеді. Қайталау арналған сұрақтар, 3 сұрақ қойылады. Теңсіздіктер жүйесін шешу кезінде әр теңсіздіктің жауаптарын біріктіре ме, әлде қиылыстыра ма? Қалай ойлайсыздар? Әрине, қиылыстырады. Екінші сұрақ. Егер екі теңсіздіктің біреуінің шешімі жоқ болса, онда теңсіздіктер жүйесінің шешімі бола ма? Ойланып көреміз. Әрине, шешімі болмайды. Үшінші сұрағымыз. Егер екі теңсіздіктің біреуінің шешімі кез келген сан болса, онда теңсіздіктер жүйесінің шешімі не болады? Қалай ойлайсыздар, не болады екен? Әрине, минус шексіздік пен плюс шексіздіктің аралығындағы бүкіл сандар жүйесі кіреді. Кеттік әрі қарай. Теңсіздіктер жүйесі арқылы геометриялық есептерді шешу. Мысалға мынандай трапеция беріледі, АБС-ды бақшасы пішіндес дейді, трапеция пішіндес. Бұрадағы АД мен ВС-мыз бізде үлкен табан АД, кіші табан ВС. АВ мен ДС бүйір қабырғалары болып табылады. Есептің шарты бойынша ұзындықтар метрмен көрсетілген. А және В бұрыштары тік болып келеді. Яғни тік бұрышты трапеция бұл. Бірінші, бақшаның ауданы 3х квадрат плюс 15х плюс 18 квадрат шаршы метрге болатынын көрсеттіңіз дейді. Бұл біз трапецияның ауданын табып білеміз. Екі табанын қосып, екіге бөліп, аудан биіктікке көбейтіндісіне тең болады. Бізде үлкен табанымыз 2х плюс 1, кіші табанымыз х плюс 5, биіктігіміз 2х плюс 6. Осыларды формулаға салып тауып жібереміз. Яғни шешуі s тең x плюс 5 қосылған 2х плюс 1 бөлінген 2 көбейтілген 2х плюс 6 болады. Бұны шығарған кезде 3х квадрат плюс 15х плюс 18. Яғни бақшаның ауданы табылды деген сөз. Келесі, теңсіздіктер жүйесі арқылы геометриялық есептерді шешу. Яғни дәл жаңағы сурет. Бақшаның АВ ұзындығы 32 метрден кем дейді. Яғни АВ-мыз 32 метрден кем. Бақшаның ауданы 270 квадрат метрден артық дейді. Артық болса үлкен деп аламыз, кем болса кіші деп аламыз. X-тің барлық мәндер жиынын табыңыз дейді. Яғни теңсіздіктер жүйесін құрамыз. Теңсіздіктер жүйесін құру үшін 3х квадрат плюс 15х плюс 18 үлкен 270-тен 2х плюс 6 кіші 32-ден болады. Бірінші теңсіздікті шешеміз. Шешкен кезде дискриминант пайдаланамыз. Дискриминант пайдаланған кезде екі шешім табылады. Оң, яғни үлкен болғандықта плюс жағын аламыз. Яғни бірінші теңсіздіктің жауабымыз бізде минус шексіздіктен минус 12-ден 7-ден плюс шексіздік аралығында болады. Яғни бізде ауданда ешқашанда теріс сан шықпайды. 7 мен плюс шексіздік қанын аламыз. Екінші теңсіздіктің жауабы 32-ден 6-ны азайтамыз, шыққан санды 2-ге бөлеміз. Сол кезде екінші теңсіздіктің жауабымыз бізде минус шексіздіктен 13-ге дейін болады. Яғни үшеуін теңсіздіктер жүйесін салған кезде қиылысуы 7 мен 13-тің аралығында болып табылады. Яғни жауабымыз 7 мен 13 аралығы. Келесі сіздерге есеп беріледі. Теңсіздіктер жүйесі арқылы геометриялық есептерді шешу. Бірінші, тік бұрышты үш бұрыш берілген, қабырғалардың ұзындықтары сантиметрмен берілген. Яғни 2 катетті берілген. 6х, екінші катеті 4х плюс 3. Бірінші, үш бұрыштың ауданы ax квадрат плюс b x түрінде өрнектеп жазыңыз дейді. Екінші, берілген үш бұрыштың ауданы 30 сантиметр квадраттан артық және катеттерінің қосындысы 33 сантиметрден кем екені белгілі болса, онда x-тің мүмкін мәндерін табыңдар. Жаңағы алдындағы мысал сияқты сол мысалға қарастырып осы есепті шығарамыз.
Ал енді сіздерге дескриптор берілген. Үшбұрыштың ауданын дұрыс өрнектеп жазады. Бірінші шарт бойынша теңсіздікті дұрыс құрады. Екінші шарт бойынша теңсіздікті дұрыс құрады. Квадраттық теңсіздікті дұрыс шешеді. Сызықтық теңсіздікті дұрыс шешеді. Есептің мән-мәтін ескеріп, теңсіздік жауабын дұрыс жазады. Осыны дәл қазір шығарамыз. Келесі теңсіздіктер жүйесі арқылы функцияның анықталу обысын табыңдар. Арада көрінбей қалыпты, мен ауызша айта берейін. Y тең бөлшек алымында түбірасты 6 минус 5x минус x квадрат бөлімінде x плюс 3. Яғни бізде функцияның анықталу обысы түбірастымен берілген жағдайда түбір астын алып тастап теңсіздіктер жүйесіне құрамыз. Әрқашанда үлкен немесе тең деп аламыз теңсіздікті алған кезде. Яғни 6 минус 5x минус x квадрат үлкен нөлден x плюс 3 үлкен немесе тең нөлден x плюс 3 үлкен нөлден. Бөлшектің бөлімінде тұрған санға ешқашанда тең деген санды қоймаймыз. Әрмен қарай шешетін болсақ, арада бірінші теңсіздігімізде x квадраттың алдында минус болғандықтан барлығын минусқа көбейтіп жібереміз бірінші теңсіздікті. Сол кезде x квадрат плюс 5x минус 6 кіші нөлге деп теңсіздігіміз қарама-қарсы бағытқа өзгеріп кетеді. X плюс 3 үлкен нөлден болып қала береді. Яғни шешкен кезде дискриминант шешеміз екі жауап шығады. X плюс 6, x минус 1 кіші немесе тең нөлге, x үлкен минус 3-тен болып. Осыны сан үстіне саламыз. Салған кезде екеуінің қиылысқан шеті минус 3 пенен 1-дің аралығы. Минус 3-іміз жай жақша, 1-іміз тік жақшамен жабылады. Ал енді сіздерге тапсырма. Суреттегі ABCDEF фигурасы екі тік төртбұрыштан құралған. Кейбір қабырғаларының сантиметрмен өрнектелген ұзындықтар көрсетілген. Масштаб сақталмайды. Яғни фигураның ауданы 36 сантиметрден кем. Асы 2x квадрат минус 7x минус 30 кіші нөлден болатын көрсетіңіз. Басында АВ ұзындығын бағалаңыз. Яғни АВ ұзындығын табамыз дейді. Арада бізде AF берілген x пен FE берілген 2x минус 5, CD берілген x минус 3, VS 2 сантиметрге тең берілген. Алдында түсіндірілген мысал сияқты бұнда теңсіздіктер жүйесін құрып шығарамыз. Екінші тапсырма функцияның анықталу обысын табыңыз дейді. Сабақтың қорытындысы: бүгін мен білдім, маған қызықты болды, маған қиын болды, мен мына тапсырманы орындадым деп жазып жібереміз. Үйге тапсырма: натурал сандардың біреуі екіншісінен 4-ке кем. Кіші санның квадраты еселенген екінші саннан үлкен емес. Кіші санның мүмкін мәндерін табыңыз. Дескриптор берілген. Есептің шарты бойынша математикалық модельді дұрыс құрады. Квадрат теңсіздікті дұрыс шешеді. Есептің шартын ескеріп, мүмкін мәндерді тізіп жазады. Міне, осы үйге тапсырма, яғни есептің шарты бойынша алдымен теңдеулер құрып аламыз теңсіздіктер. Соған екі теңсіздік жүйесін құрамызда, біреу квадрат теңсіздік, біреуі сызықтық теңсіздік қылып. Есептің шартын әдемілеп жақсылап оқимыз, сол кезде құрылады. Үйге тапсырма түсінікті болса, сабағымызды аяқтаймыз. Тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Сау болыңыздар.